Ұлттық құрылтай бұл мемлекет пен қоғам арасындағы басты диалог алаңы. Мемлекеттік кеңесші Ерлан Қарин осылай деді. Және мәселелер тек үстел басында талқыланып қоймайды. Көтерілген бастамаларды аяғына дейін жеткізу құрылтай мүшелерінің міндеті. Әр отырыстан кейін жұмыс жоспары қабылданады. Мәселен, биылғы наурыз айында Атырауда өткен ұлттық құрылтай отырысының қорытындысы бойынша жоспарланған 9 заңның 5-і қабылданды деді Ерлан Қарин.